Демалыс күндері өңірдің әуесқой спортшылары жыл бойы асыға көткен дәстүрлі солтүстік 2019 спартакиадасы өтті. Бұл жолы облысты қысқы спорт мерекесі Жалақын ауданда жалауын желбіретті. Терескеліктер үш күн бойы шорт-трек, шаңғы спорты, шайбалы хоккей және футзалдан сынға түскен болатын. Тода барысымен нәтижесі Сергеев қағаласына барып қайтқан әріптесім Саят Ермектің репортажында. Аудандар арасындағы бәсеке спартакиада ашылма спорын басталды. Спортшылардың ғана емес, атқамінерлердің де арасында. Сол себепті жұманың кешінде 13 аудан әкімі шаңғыға тұрып өзара бақ сынасты. Бір шақырымдық қашықтықты Уәлиханов ауданының жетекшісі Медет Оспанов өзгелерінен ширақ өткерді. Осылайша мәре сызығын алғашқы болып кесіп, ең шұмыр басшы атанды. Енді бұл жерде жастық категория бар. Әр әкім бүгін әр түр бойынша жақсы спортпен айналысады. Біреуі волейбол болса, біреуі футбол. Мен болсам шаңғыда айналсам, сосын жеңіске жетіп отырмын деп ойлаймын. Елбасымыз бұқаралық спортпен айналысу міндетін қойды. Өзіміздің денсаулығымыз үшін салауатты өмір салтын сақтаймыз. Қысқы кезең келгесін осы кешкі уақытта шаңғы алып шаңғы тебеміз. Соған байланысты бүгінде нәтиже жаман емес деп ойлаймын. Спорт ол өмір, ол мықты денсаулық кепілі. Сондықтан мұндай дәстүрлі халық ойындары бұқараны салауатты өмір салтына тартуға бағытталған. Биылғы солтүстік 2019 қысқы спорт мерекесін Шалқар шабыт Шалақын өлкесі қабылдап отыр. Сондықтан аудан орталығы Сергеевка қаласына теріскейдің түкпір-түкпірінен 500-ге жуық әуесқой спортшы бас қосты. Объявляю праздник «Север 2019» открытым. Міне, осылайша өңір басшысының атынан орынбасары Антон Федяев спартакиадаға салтанатты түрде бастау берді. Ауыл спортшыларын біріктірген бәсекенің шымылдығын дәстүрлі атлеттер шеруі ашты. Бәрі төрт құрлық додасы олимпиада принциптері бойынша. Делегациялар тізбегін айыртаулық саңлақтар бастап, жарыс қожайындары Шалақын құрамасы тәмамдады. Бұдан соң ойындардың жалауы көтерілді, кейін алауы жағылды. Бұл жауапты міндет жүктелген спортшы Шалақынның беткестар хоккейшісі Владислав Цубикс. Солтүстік мерекесінің ашылуы өңірдің спортсүйер азаматтары ғана емес, қатардағы ауыл жұртшылығы үшін де үлкен мереке. Оларға арналып кеште ән шырқалды, фаер-шоу мен әсерлі отшашу ұйымдастырылды. Сенбілік таң жарыстың екінші күні негізі спартакиада төрт спорт түрін қамтиды. Қазір шағын айдында шорт-трек шарулар бір шақырымдық дистанцияны еңсеруде. Бәсекелестік жоғары, себебі қатысушы бұрымдылардың саны 70-тен асып жығылады. Дегенмен спортшылардың бәрі бір ауыздан мұздың сапасына шағымданды. Давай, Коля, давай, давай. Ал шаңғы трассасы керісінше жақсы әзірленген. Мұны сөруден ұзап бара жатқан жігіттердің жылдамдығынан ақ байқауға болады. Жекелей сындар бір күн бұрын аяқталды, ал қазір ерлер топтық спринтте бақ сынасып жатыр. Ереже бойынша 1200 метрлік қашықтықты екі спортшы кезек-кезек еңсеріп бір-біріне эстафета табыстаулары тиіс. Барлығы 6 айналым. Шыны керек, ауылда тұрып еңбек ететін қарапайым жігіттердің дайындық деңгейі таңдай қақтырады. Соңғы айналымға дейін қай команданың топ жаратынын анықтау мүмкін болмады. Нәтижесінде Аққайың ауданының жұбы қарсыластарын шаңғап тұрып топ жарды. Әйелдер арасында да аққайыңдық қыздардың бағы шапты. Бұл белгілі, өйткені командалық спринт жұбының құрамында халықаралық дәрежедегі спорт шебері Әсем Назырова да болды. Ол сенбі күні кешке ел намысын Краснояр қаласындағы бүкіләлемдік универсиадада қорғауға аттанды. Бірақ алдымен Шалақын ауданына келіп өнер көрсетуді шешкен. Было время за район свой родной. Өзімнің туған ауданымның намысын қорғауға уақыт болды. Бұл мен өнер көрсетіп жүрген деңгейдегі дода емес екендігін түсінемін. Бірақ болашақта спартакиададағы бәсекелестік арта түссе деген тілек бар. Трасса жақсы дайындалған, бірақ біркелкі. Дөңдер мен құламалар жетіспейді. Ал бұл Жаңаталап ауылындағы спорт кешені. Мұнда футзалдан іріктеу жарыстары өтіп жатыр. Матчтардың қорытындысы бойынша өзге аудандарды тізе бүктіріп ақтық финалға Тайынша мен Айыртау футболшылары өтті. Жеңімпаз құрама жарыстың үшінші күнінде анықталды. Жабылу салтанатының алдында шайбалы хоккей денді финалдық ойындар өтті. Қола жүлде үшін болған тартыста Аққайың ауданына жарыс қожайындары Шалақындықтар қарсы тұрған еді. Бірақ айдын иелері 8-4 есебімен есе жіберіп, үшінші орыннан айырылып қалды. Ал финалда солтүстік спартакиадасының алтынын Қызылжар мен Ғабит Мүсірепов аудандарының құрамалары сарапқа салды. Матч қорытындысы бойынша жеңімпаз қызылжарлықтар. Настроение отличное. Көңіл күй керемет. Алтын жүлдені иеленгенімізге қуаныштымыз. Команда құрамында 20 жастағы азаматтар көп. Менің ойымша, спорт жасқа қарамауы тиіс. Жас бол, кәрі бол, салауатты өмір салтын ұстану қажет. Біздің жеңісіміз бұған айқын дәлел.
Енді солтүстік 2019 қысқы спорт мерекесін қорытындылар шақ келіп жетті. Үш күндік спартакиаданың жабылу салтанатында 100-ден жүйрік мыңнан тұлпар шыққан аудандар марапаттарын алды. Жалпы командалық есепте жүлделі 3-ші орынмен 100 мың тенгенің сияқысы тайыншаға бұйырса, күміспен 200 мың тенгені қанжығаға шалақындықтар байлады. Ал жеңімпаз осымен 3-ші жыл өзгеріссіз қалып отыра. Алтын жүлде Ғабит Мүсірепов ауданының еншісінде. Оларға 300 мың тенгенің сертификаты табысталды. Ал жеке спорт түрлері бойынша нәтижелер мынадай. Шайбалы хоккейден Қызылжар ауданы құрамасының топ жарғаны жоғарыда айтылды. Ал шорт-тректен Ғабит Мүсіреповтіктерге теңгелер ешкім болмады. Шаңғы спортынан шалақындықтар үздік шықса, футзалдан тайыншалықтар барлық қарсыластарын шаңғап тұрып кетті. Айта кеткен жөн, солтүстік 2020 қысқы спорт мерекесін Тимирязев ауданы қабылдайтын болады. Саят Ермек, Руслан Тілеужанов, муниципалдық телеарна.